Бүгін кинохит бағдарламасында зомби Бэтменге қарсы. Нео Азазилді қорғамақ. Бұл аптада кинопрокат үлкеннің де кішінің де көңілінен шығуға дайын. Продюсерлер әртүрлі талғамға сай ленталар қатарын ұсынып отыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Вескер Элисті Вашингтонда сатып кеткеннен соң адамзат баласына ақыр заман жақындай түсті. Әлемді бұл жолы тек Элис қана құтқара алады. Ол оқиға басталған жерге, яғни Раккун Сити қаласына қайтып оралады. Ал осы сәтте Амбрелла бірлестігінің қырағы шабуылына дайындалып жатқан болатын. Басты кейіпкер де бұл соғысқа барынтасымен дайындалады. Оған тек достары ғана емес, ол күтпеген адамдар да одақтас болады. Фильм барысында олар өзара бірлесіп, өліктер мен құбыжықтардың әскеріне тойтарыс береді. Өзінің өміріне қауіп төніп тұрса да, кейіпкер қатерге бас тігіп, қас дұшпанын жеңу үшін барын салады. Бұл тек қиямет соғыстың бастамасы ғана болатын. Бұдан кейін адамзат баласын небір сұмдықтар күтіп тұрған еді. «Зұлымдық мекені» фильмінің ақырғы бөлімі ұзаққа созылған Элис оқиғасының соңы болуы тиіс. Бұл фильм прокатқа шыққаннан кейін сүру тобы көрерменге хикаяны сериал түрінде ұсынбақ. Кристиан Грей ішіндегі әзәзілдермен арпалысып жатқанда, оның ғашығы Анастейша Стил басқа қиындықтарға тап болды. Оған кедергі жасағандар Кристианның бұрынғы әйелдері болады. Полагаешь, ты первая женщина, которая пытается его спасти? Если с тобой что-нибудь случится, я никогда себе не прощу. Елу реңке күңгірттеу. Бұл сұр түстің елу реңкі. Фильмінің екінші бөлімі, яғни Эл Джеймстің туындысы, ал үшінші бөлімі бостандықтың елу реңкі деп аталады. Мұндағы соңғы бөлім екінші сериямен қатар түсірілген. Джонның бұрынғы әріптесі құпия гильдия қарақшысын өз бақылауына алуды ұйғарған кезде Уик қызметін доғаруға мәжбүр болады. Ал қанды сертті арқалаған Джон әлемдегі ең қауіпті кісі өлтірушінің бірімен шайқасу үшін ринге аттанады. Человек – загадка, легенда. Джон Уик, ты не умеешь уходить на покой. Я над этим работаю. Киану Ривз өз рөліне дайындық кезінде екі тапаншадан оқ атуды үйреніпті. Ол сондай-ақ төбелесудің қиын тәсілдерін де меңгерген. Оған арнайы жасақ сарбаздары да қол үшін берген көрінеді. Ғаламторға актердің ату алаңында түсірген бейнесі салынған. Онда Ривз түрлі қарулардан оқ атады. Готэмге қайта қауіп төніп тұр. Және оның қарауылы осы қаланы құтқарып жүрген жалғыз батыр Брюс Уэйн, альтер-эго миллиардері Бэтмен болады. Ол өзінің туып өскен жеріндегі сарай қызметшісі Альфредтің қасын алады. Бұл жолы супер қаһарман зайырлы қабылдау орталығының бірінен асырап алған Дик Грейсон жеткіншегін серіктес етіп алуға мәжбүр болады. Жаңа Робин Аркхэм психиатрлық ауруханасынан қашып шыққан өзінің қас дұшпаны Джокермен күреседі. Поймай злейшего врага! Супермен мой злейший враг. Так он вовсе не злой. Ну что ж, в таком случае злодеев пока нет. Я просто сражаюсь с несколькими людьми. Люблю сражаться. Я Барбара Гордон, новый комиссар полиции. Моя мечта — объединить силы полиции с Бэтменом. Что?
Было бы здорово. Что за бред ты несешь? Лего-фильмы «Бэтмен» киноға барудың бірден-бір жақсы себебі болалар. «Бэтменнің қайта оралуы» фильмінің шарықтау шегінде Билли Ди Уильямске Двуликидің рөл беріледі. Мұнда Харви Дент паркіндегі жарылыстан соң ол Двулики бейнесін сомдай. Бірақ оны кадрдан алып тастаған. Киану Ривзбен түсірген Джон Уик шытырман оқиғалы фильмінің екінші бөлім. Бұл актердің ең сәтті орындаған жұмысын еске алуға жақсы себеп. Бритни Спирс, Уилл Смит және Айр Смиттің жарнамалық роликтерімен бейнебаяндарына режиссерлік еткен Константин фильмінің авторы Фрэнсис Лоуренстің дебюттік фильмінің бюджеті 100 миллионды құраған. Ал үлкен кино жолына түскен кез келген жас маманның толық метражды фильмдеріндегі тума таланттардан ерекшеленіп тұратыны белгілі. Мысалы, Лоуренс үшін актер сатылымға шығатын тауар іспеттес. Киану Ривз ер жүректілікті бейнелейді, ал оның фильмдегі серіктесі Рэйчел Уайс сұлулық пен нәзіктікті. Питер Стоммаре болса, үнемі жер жүзін жамандық пен жауыздыққа толтыратын жағымсыз рөлді бейнелейді. Бұл әртістер тіпті ойнамайды да, тек кадрдағы белгіленген жүйе бойынша қозғалады. Что вы? Вы с ней близнецы? Что вы сказали? Она покончила с собой. Вот. И теперь она проклята. Актер ойыны да, сюжет желісі де тым қарабайыр. Ал артындағы көріністер керемет. Режиссердің ақыл парасатын, оның жан түршігерлік қаһарлы бейнелер тудырғанын байқауға болады. Мысалы, жолда бойын жын билеген әзәзіл келе жатыр. Кенеттен оған жоғары жылдамдықпен үлкен америкалық Кадиллак келіп соғып, ол түтіннің астында қалады. Көліктің сау тамтығы қалмайды. Ал өзіне сенімді әзәзіл адам кейіпіне еніп, түк болмағандай әрі қарай кете барады. Жайылымнан келе жатқан оның айналасына ірі қаралар сұлап түсіп жатады. Әрбір кадрдағы мұндай күтпеген жағдайлар көрермендердің қызығушылығын тудыратын анық. Хозяину привет. Тяни! Подлеца! Джон Константиннің әдістері таңғалдырмай қоймайды. Оператор, монтаж жұмысы бір қарағанда мінсіз көріне. Көрерменнің комикстің экрандалуынан осындай дүниелерді күткені рас. Кунг-фу мен ойын-сауық акробатикасы Константин фильміне енгізбеген. Басты кейіпкер өкпесін құртып алғаны соншалық. Ол үшінші қабаттың өзіне ентігіп әрең көтерілді. Фильмнің Бальтазарға қатысты кейбір тұстары өрмекші адам мен сегіз аяқ дәрігердің шайқасынан да жаман емес.
Тейлор Хэкфордтың 1997 жылы түсірілген «Әзәзілдің қорғаушысы» фильмі әлі де сұранысын жоғалта қойған жоқ. 20-шы ғасырдың соңына тәмен шыққан жарқын фильмдердегі өнер адамдарының өз есімдерін қалдыруға барынша тырысқан болар. Бәлкім 90-шы жылдардың екінші жартысында шыққан көптеген кино жауһарлары осының айғағы. Внизу полно потенциальных клиентов. Собеседование закончено? Естественно. Тогда разрешите узнать, зачем нужен криминальный отдел в фирме? Наши клиенты нарушают закон, как и все прочие. Не надоело отдавать большие деньги на сторону. Вы предлагаете мне работу? Подумываю. Я знаю, что ты талантлив, знал это до твоего приезда, но кое-что меня все же беспокоит. Қоғамдағы ең құрметті мамандық қорғаушы, әйтсе де оны ұнатпайтындар да бар. Аталмыш фильмдегі Кевин Ломакс атты жас қорғаушы үшін өмірде бақытты өмір, ақ сүйектер ортасы және ақша маңызды. Жас жігіттің мәнсабы кез келген қорғаушыға таныс, түрлі жағдайларға және отбасылық ырың-жырыңға толы. Алайда өмірге көзқарасын өзгерткен адамның қарапайым өмірінің орнына бізге қорқынышты да күдікті оқиғалар ұсынылған. Бұл жерде режиссердің көздегені ақсүйектер ортасының мықтылығы мен өтірікші адамдардың жауыздықтары және түкке тұрғысыз іс-әрекеттері жайлы болып отыр. Күтпеген жерден пайда болған сұмдық бейнелер тылсым күштердің шынайы бет бейнесінің қандай екенін көрсетеді. Тіпті бірнеше жыл өтсе де бұл оқиға жүрегіңді селт еткізбей қоймайды. Я не могу вызывать ее. Разве у тебя есть выбор? Я знаю, она лжет. Она лжет? Потому что не слишком быстро отвечала на твои вопросы. О, она не лгала. Она просто ничего не говорила. Он действительно убил их. Ты что, веришь в это? Он обвел меня вокруг пальца. Каллен поймал меня в ловушку. Секс с Мелиссой — просто чушь. Я убежден. Поступай, как знаешь. Это твой совет? Я поддержу тебя в любом случае. Істер органдары ұйымдасқан қылмысқа қарсы өзінің адамдарын енгізу туралы жоспарын артығымен орындап тастады. Сондықтан елдегі бірнеше қылмыстық топтар түгелімен ішкі істер органдарының бетке ұстарларына айналды. Фильмнің шығармашылық құрамы қуантады. Жаттығу күннің сценаристі режиссер Дэвид Эйр, Лос-Анджелес құпиялары және Қара орхидея шығармасын жазған Джеймс Элрой. Ал сценарист Курт Уимер қызығушылықты арттыру үшін осылар да жеткілікті. Бюджет 20 миллионды құрап отыр. Есесіне бұл продюсерлік қатаң бақылауды қажет етпен және қан мен дәрігерлерге гильзаларға қаражат үнемделмеді. Киану Ривз әрине ұлы актер емес. Егер оның бейнесі ойнауға келетін кейіпкерге толықтай сәйкес келсе, жақсы ойнап шығуы мүмкін. Осы жолы дұрыс болжай алдыңыздар. Аздап қартайған және қырынбаған. Оның полицейі Том Ладлоу, Серпико, Л.А.-ді өмір сүріп өлу немесе ажалдық қару классикасынан аттап кеткен тәрізді. То, чего ты хочешь или думаешь, что хочешь, тебе не нужно. Ты не знаешь, каков я и что мне нужно. И не решай за меня. Хочешь громить преступников? Тогда едем.
атшабыс фильмдер көп емес, сирек, бірақ олар көруге тұрарлық. Ондағы кейіпкерлер жұмысын талғаммен әрі тыңғылықты орындайды. Авторға заманауи Лос-Анджелестің қорқынышты атмосферасын көрсету сәтті түсті. Мұндағы заң қызметкері қаладағы тәртіп бұзушылықтарға қарсы күрес жүргізумен бұрыннан айналысып жүрген болатын. Байырғы аса қатал әрі адал полицей туралы фильмдер оны мақтау марапатқа бөлу сияқты позитивпен аяқталатын. Бұл тұрғыдан Томас Ладлоудың жолы болмады. Ол бұған 21-ші ғасырдан бастап кіріскен болатын. Оның жағдайында барлық қалада одан басқа дәрежесі жоғары әрі адал полицей болған емес. Ол кезде режиссерлік дуэт болған ағайынды Вачовскилар ғылыми фантастикалық киберпанкті экранға шығарған болатын. Фильм 4 Оскарды алып, көрермендерді айтарлықтай жаулап алды. Сонымен бірге 28 марапат пен басқа да әлемдік сыйлыққа номинацияларынан да ие болды. Боже, как разогнался! Нейрокинетика вдвое выше нормы! Ты можешь быстрее. Предела нет. Знай, ты можешь. Будь уверен. Хватит попыток, просто бей. Бағдарламашы Томас Андерсонның әрекеті сан түрлі ойға жетелейтін сөзсіз. Түн болғанда Нео хаккерлікпен айналысып, әлем туралы шындықты кездейсоқ біліп қалады. Добро пожаловать в пустыню реальности. До нас дошли только обрывки информации. Но одно известно точно. В 21 веке человечество было охвачено ликованием. Свершилась давняя мечта. Мы, Homo sapiens, отмечали великий прорыв. Создание ИИ. ИИ? В смысле искусственный интеллект? Единое сознание, плод страшной эпохи машин. Неясно, кто нанес первый удар, мы или они. Но вечный сумрак устроили люди. Те машины работали на солнечных батареях, и мы думали, что затмив солнце тучами, лишим их энергии, и они погибнут. Машины создавались для того, чтобы помочь выжить человечеству. Теперь наоборот. Судьба не лишена иронии. Өз картинасында Вачовски көптеген саланың басын біріктірді. Философиялық және діни оқиғаларға үңілді. Кейбір әдеби шығармаларға шолу жаса, Гонконг боевиктерінің желісі мен аниме образдарын пайдаланды. Рөлді сомдаған Киану Ривз жанкүйерлерінің жүрегін жаралады. Кей жерлерде ол өте әлсіз, ал келесі көріністерде керісінше қатты. Тринити мен Морфеус өз міндеттерін тамаша орындаған. Бұл екеуі де Неоның тәлімгерлері. Шәкірттерінің сана-сезім көкжиегін ретке келтіруде көмекші болған жандар. Картинаға көп сын айтылды. Себебі диалогтар әлсіз жазылған. Алайда керемет бейненің жанында қандай сөздер қажет? Кімнің не айтқаны маңызды ма? Образдар және осы образдардың репликасы фильмнің өне бойына сән де мән де келтіріп тұр емес пе?
Ең бастысы көрермендер кино тарихында алғаш рет нағыз әсерлері алған болады. Аса бай компьютерлік графикаға қанықты. Мысалы, «Время пули» осы киноның төл құжаты іспетті. Картинаның 20% бюджеті дәл осы арнайы эффектке жұмсалған. Сіздермен бірге болған кинохит бағдарламасы киноны сүйіңіз және Хит ТВ-ді көріңіз. Кездескенше.